Бұл жолы өз даусымнан өзім шошып кеттім. Даусым палатаға да үрейлі естілді ау деймін. Терезе алдына орта жастағы қазақ әйелі жетіп келді. Келді де, мені көре салып кейін қашты. Тұла бойым шіміркеніп, не болғанымды білмей кеттім. Тағы да Меңтай деп айғайлап жібердім. Бұл жолғы үнім перзентхана маңынан емес, бүкіл Алматыны, барша Алатау аясын басыма көтеріп шыққан жан даусымда еді. Іштен ақ халат киген қартаң сестра жүгіріп шығып, тез-тез бірдеңе деп мені қолтықтап ішке қарай алып кетті. Мен сіздерге бұдан кейінгісін айтпай-ақ қояйын. Оны тар есікті, мұз еденді мәйітхананың тас төсегінен қалай көргенім. Асыл жарды өлі туған перзентімен бірге қалай қиып бара қара жердің құшағына бергенімізді айтуға да дәтім шыдамайды. Меңтайды қойғаннан кейін үшінші күні үйге жас орыс әйелі бас сұқты. «Сіз Есенов боласыз ба?» деп сұрады менен. «Иә, Есеновпін. Алдымен әйел сіздің қайғыңызға ортақпын» деп маған көңіл айтты. Содан соң өзінің перзентхана сестраларының бір екенін білдіріп, қалтасынан қол басында дәптер шығарды. Тани кетті. Бұл менің Меңтай перзентханаға түскен күннің ертеңінде апарып берген дәптерім болады. Осы дәптерді жарыңыз сіздің өз қолыңызға тапсырсын деп аманат етпеді маған. Әйелдің қолынан дәптерді алып, денем дірілдеп, бірінші бетін аштым. Меңтайдың маржандай жазуы көзіме оттай басылды. Бірінші бетке ол былай орысша жазыпты: улица Мичурина, 65, Есенову Ерболу, лично. Ағыл тегіл тағы жыладым. Көлденең жұртқа жақсы көрген жарынан айрылған еркектің еңірегенін естуден ауыр жай жоқ екен сонда білдім. Жан жарынан айрылған еркектің сәбидей қорғансыз, сақау, саңырауда бешара боп қалатын сонда ұқтым. Содан кейін ол дәптер менің бойтұмарым болды. Оның беттеріндегі жазулар, тыныс белгілері өтір нүктесіне дейін тасқаға шалған орхон енесе жазуындай болып, менің жүрегімде мәңгі сақталып қалды. Мен сіздерге соны оқып берейін де, әңгімемді аяқтайын енді. Ал тыңдаңыздар, азғантай ғана өзді. Ербол, жаным, Ербол, өткен түнде сен мені перзентханаға әкеп салып, қайтып кеткеннен кейін маған осында өліп қалатын шығарым деген ой келді. Мен өлсем де бала өлмес екен деп тіледім. Атын өзің қой. Сен не деп қойсаң, мен соған ризамын. Менімен келістім деп есепте. Бұл менің болашаққа жолдаған сәлем хатым болады ғой сонда, е? Мамаң аты кім десе, Меңтай дейді ғой, ол тілі шыққан соң. Ол мен айтқаны ғой. Сонда сен күлесің де күрсініп мені еске аласың ғой. Жо-жоқ. Бұл жай ой ғой, Ербол. Мүмкін мен өлмейтін шығарым. Бірақ өлетін адам ажалын сезінетін сияқты деп сен өзің айтушы едің ғой. Мен де бірдеңе сезем бе, қайдан білейін. Сезбегенім жақсы болар еді. Бәлкім, бұл сені шексіз сүйетіндігімнен шығар. Сенен ажырамасам екен деген тілегім өзінен өз үрейге ұласатын шығар. Сүйген жүрек, дірілшіл, күйген көңіл, арымшыл келетін шығар тек. Ерболым мен. Мен тағы да қорқынышты ойлар ойладым. Адамдар бірін-бірі сүйет. Содан соң біреуі өліп, саудыраған сүйек болып, жер астында қалады. Ол ештеңен де білмейді, сезбейді. Ештеңеге қиналмайды, ойламайды. Бірақ бар салмақ, бар ауыртпалық тірі қалғанға түседі ғой. Жаман, арсыз жар есепті тіршілігін жасай жатар. Адал жарға ауыр тиеді ау жалғыздық. Шіркін. Шын сүйіспеншілікпен қосылған жандар өлмейтін болсыныш. Жоқ. Мұным табиғат заңына қайшы болар. Онда ондай адамдар ұзақ жасайтын болса, ең болмаса. Бірақ мен өлсемде өлмейтін шығарым деп ойлайым тағы да. Өйткені мен ішімнен шығатын бала да, және сенің жүрегіңде өмір сүрем қой. Сонда ол менің мендік емес пе? Солай емес пе, Ербол? Солай деші жаным, көкетай. Мен саған бұл жолдарда тек ішім ауырмасын деп қана жазып отырмын, Ербол. Сені ойлап, сен туралы жаза бастасамақ, ішімнің ауырғанын қоя қояды. Тегі ішімдегі тентек әкесін сыйлайтын болу керек. Көрдің бе міне, әкенің беделі қандай болатын? Айналайын,
көкетай. Сен менің осы сөздеріңді жақсы көресің ғой. Сен естісін деп мен мұнда осы екі сөзді әлденеше рет айттым. Естідің бе? Ой, бұрой. Ой, ішіме кетіп барады. Ух, бұрап-бұрап әрең басылды ау әйтеуір. Дәрігерлер мерзімнен бұрын келген толғақ дейді. Ол неге мерзімнен бұрын келеді екен? Не айтайын деп едім саған? Иә, жаңа есіме түсті. Ұнжырғаңды түсірмей, уақытыңда шашыңды алдырып, әрқашанда омаждалмаған таза киім киініп жүр қуатым. Жұрт сенің ішіңе үңілмейді, сыртыңа қарайды. Жаның жадау, жағаң жамау болса, соған сүйсінетіндер де шығады. Ешкімге таба болмай тік жүр жаным, жарема? Арақ ішпе, керегі жоқ. Өзің де құмар емессің ғой. Өзіміз ішпей үлгі көрсетсек, кейін балаларымыз да ішпеседі деп ойлаймын. Ішпесе деп тілеймін. Менің еркіме салса, бұны болашақ ұрпақ атымен арақ ішпесе екен деймін. Капитализмнің қалдығы дегеннің ең зұлымы осы арақ қой. Біздің қоғамымыздың ішкі жауы да осы. Ендеше арақты құрту керек, өмірден аластау керек оны. Арақ бар жерде меніңше ешбір мораль заңы, ол қандай асыл сөздерден тізіліп, алтын әріппен жазылса да жүзеге аспайды. Ербол, дүниеде су, сүт, шай, қымыз, лимонадқа жететін не бар, шіркін? Адамды желіктірмейтін момын сұйық, осылардың өзі жақсы ғой. Момын сұйық дегенім кісі сияқты боп кетті е, Ербол. Бұл бейнелеп сөйлеуді сенен үйренген болым керек. Сен менен не үйрендің? Ештеңе үйренген жоқ шығарсың деп ойлаймын. Ал мен сенен көп нәрсе үйрендім ғой күнім. Кісіні алдамауды, адамды арына қарап құрметтеуді, өз ойыңды көмілжімей ашық айтуды, қайырымдылықты, басқаларға болысқыштықты, біреудің ішіндегі жан ауруын білдірмей біліп ала қоюды, осының бәрін сенен үйрендім, Ербол. Нағыз өмірдің өзің сен үйреттің маған, Ербол. Сенсің менің мәңгілік ұстазым. Біздің палатада бір артистің әйелі жатыр. Сен білесің, Ербол, ол артисті. Отеллода Яга боп ойнайды ғой. Әйелі алтыншы балаға босаныпты. Босанғанына бір айдан асса да, тапжылмастан осында жатқан көрінеді. Апай, мұнда неге жатырсыз, үйге қайтпай деп сұрадым кеше одан. Ой, шырағымай, төсегі жақсы, тыныш жерде жата беру керек қой, деді ол. Осында демалып алған жақсы, бұлар бір апта өткен соң ақ шығарамыз деп қодыраңдай береді, ал әдісін тапсаң шығара алмайды. Алғашында тымау дейді, басыма ауырады дедім. Соңғы 5 күн бойына температурамен жатырмын. Ыстығыңыз жоғары ма, деп мен оған аңқау басып. Әйел күлді. Әңгіме сол ыстығымның жоқтығында ғой, деді ол. Ыстығымды өлшеуге термометр бергенде, сестраның көзін ала беріп, жіңішке жағын адиалға ысып-сып жіберем. Кейде 37, кейде 38 болып шыға келеді. Олар сенеді, кейін сенде сөйт. Мен жағамды ұстадым. Апай, алдағаныңыз дұрыс емес қой, деп басымды шайқадым. Жо-жоқ, мен ешқашанда өте алмаймын, Ербол. Перзентханаға келгелі тұтқынға түскендеймін мен. Осында өзіңсіз өткен 3 күн, бүгін 3-ші күн. 3 жылдай болып көрінді маған. Мен босанғаннан кейін бір күнде қалмаймын мұнда. Мен босана салысымен дәрігерден сұрап алып кетер бол. Жарема жаным, жарема? Жұрт күйелеріне еркелетіп ат қойып жатады ғой осы. Құрманғалиды құрмаш, отайды уаш деп. Мен сені әлі бір рет еркелеп атамаппын ғой жаным. Бүгіннен бастап ертай деп еркелетейінші сені. Ертайым мен. Сенің халық қамын, мемлекет мүддесін ойлайтын үлкен журналист болғаныңды көрсем деп арман етушем, іште. Бағана өзің әкеп берген газетте басылған жұмысшы мүддесі деген мақалаңды оқып, төбім көкке жеткенде боп қалды бүгін. Редакторың мақтаса мақтағанда екен, бірақ сен оған мақтанып кетпе күнім. Мақтанбайтыныңды білем ғой, әшейін айтам, оған өкпеліп қалма, жарема. Айтпақшы, бүгін майдың 5 екен ғой, сен әкеп берген газеттен көріп есіме түсті. Сені баспасөз күнімен құттықтаймын, жеңіс күнімен құттықтаймын. Жалғыз мен ғана емес, папама менен де сәлем айт деп бүйірімді тепкілеп жатырмын әтентегім. Оның да сәлемін қабыл ал. Айтпақшы, Ертай, сен барып деканатқа айт, мені перзентханада жатыр деп, мемлекеттік емтиханға кіргізбей қойып жүрмесін. Менің әдебиеттегі еңбекші әйелдер бейнесі деген тақырыпта жазған диплом жұмысшының да дайын екенін айт. Өзің білесің, осыған дейін бір күн сабақтан қалған жоқпын ғой мен. Мемлекеттік емтихан тапсыруға қалайда күйім келеді. Қалайда менің биыл құрбыларыммен бірге диплом алым керек. Мектепке жолдама алып, класқа кіріп, сәлеметсіңдер балалар, мен сендердің мұғалімің мін деп
жасыландардан алдында жымия күліп тұрсам, арман болмас еді ай, дүние ай. Ой, бұрау, мынау сәлем хат тағы да тыныштана бастады ғой. Мен осыны сәлем хат, сәлем хат дей берем, түбінде сәлем хат атанып кетіп жүрмесін осы тентегіміз. Мен бұл тентегімді қандай болса екен деп ойлайтын білесің бе сен? Ол болса саған, қыз болса маған тартса екен деймін. Бірақ ол болса да, қыз болса да ақылы адамгершілігі сендей болса екен. Ал саған тағы да сәлем хаттан сәлем, папасы. Адал дос адамға медеу де демеу де мақтанышта мереке де ғой шіркін. Біздің Майра сондай ғой. Жаны қалмай жүр байғұстың біз үшін. Бағана келіп, баланы уайымдама, босанған соң апама бақтырамыз. Апам өзіме әкеп беріңдер деп айтты деп кетті. Апам да өре қалмаспыз. Солардың сырттай жасап жатқан қамқорлығына жаны мерейді. Оның артынан өзіңнің кешкі көлеңкең Жомартбек келді. Сен екеуің бірінді-бірің жеке жең алмайық келесіңдер қажасып. Сен оны кешкі көлеңкем деп айтсаң, ол сені өзімнің түскі көлеңкем деп шыға келеді. Әйтеуір қисындырып бір нәрсені таба қояды. Бір газетті бала етіп әлпештеп, «Үнга-үнга» деп мені мазақтап кетті терезе сыртынан. Мейлі, мазақтаса мазақтай берсін. Ертең өзі келіншек алып, баласы болғанда көреміз оның әуселесін. Бұл күнделікті мен жай әшейін, ермек үшін жазып жүрмін, папатай. Салихаттың балс етіп бақырып жерге түскеннен кейін өзіңе беріп жіберем мұны. Кейін дос-жарандарға оқып, тұңғышымыздың дүниеге қалай келгенін айтып, осы күндерді еске алып күліп отыратын болармыз әлі. Соған жасын, соған жеткісін. Иә, папатай. Эпилог. Көңілі босап, көзіне жас келгендей болып, Ербол біраз уақыт үнсіз отырды. Бойын жиып, буын бекіткеннен кейін ол сөзін қайта жалғап, әңгімесін аяқтауға кірісті. Мінекей, Меңтайдың соңғы күнделігі осы. Жан тәсілімін жасап жатқан адамның ақырғы тынысы, соңғы қырыл, соңғы дірілі сияқты, асыл жардың ақырғы сөзі еді бұл. Бірақ осы, азғандай сөзде мен үшін қаншама сыр, қаншама жыр жатыр десеңші, қаншама өкініш, қаншама мұң бар бұнда. Оқып отырып сан рет өкіріп, өксіп жылағанмын мен. Одан айрылып қаларымды өзім сездім бе қайдам. Меңтайды аялап, аймалап, құшып сүйуге, балатай әлпеш деп еркелетуге бір тоймаушы ем. Ақыры оның бір кішкентай ғана тырнағына да зар боп, аңырадымда қалдым. Төрт жыл соғыста төрт талына қылау өрмеген көмірдей қара шашым Меңтайдан айрылған үсті аппақ қудай боп шыға келді. Талай рет ұйықтап жатып Меңтай үнін естідім. Жан, Ербол, Ербол деп ол сан рет құлағыма сыбырлады. Еден сықыр етсе, Меңтайдың жүрісін танып сан рет басымды көтеріп алдым. Оның көйлегінің сыбдырын естігендей боп, сан рет елеңдедім. Бірақ ол келмеді, көрінбеді. Мәңгілікке жоқ болды, ғайып болды. Таң алдында көрген тәтті түсте ғана елес қалды. Кейде бір оңашада өткенді ойлап мұңға батасың. Сонда құдай ау, қайда сол жылдар деген Абай жолдары еріксіз еске түседі. Ойлап-ойлап келіп, жастық шағыңның орынсыз өтпеген іштей медеу мақтан жетесің. Өйткені, адамзат толқын-толқын болып дүниеге келеді, түйдек-түйдегімен өмірден өтеді. Әр толқын, әр түйдек алғы шепке шеру тартқан әсерлегіне ұқсайды. Октябрь революциясы мен азамат соғысына қатысқан құрш адамдардың темір тасқында легін елесіп, біз 18 бен 22 жастың арасында азаттықтың ауыр жүгін арқылап 4 жыл толассыз қан кештік. Бештен жаңа ғана қотарылған қызыл шойында жүйткіп, батыстан Москва қарай лықсыған от пен өрт селінің, қорғасы мен темір топанының алдын тостық. Біздің жас тәніміздің неміс фашистерінің оғы шаршұрық тестіледі. Жау танктер үстімізден таптап, жас сүйегімізді сықыр-сықыр сындырып. Жас жүректерімізге немістің селінің қос құлаштай қанжарлары кішқыршыққа далды. Концлагерден қашқанымызда, немістің қасқыр иттері қоң етімізді жұлмалап, терімізді шалбаратып қанжыса етіп талады. Бізді зұлым жау, камераларға қамап, олы газ жіберіп тұншық тұрды. Бізді олар тірідей өртеді. Көзімізді бақырайтып қойып, тікемізден тік тұрғызып көрге көмді. Бірақ біз қасиет күші ұлы отанның, қанатын бер қыран құстың, ашуын бер арыстанның, жүрегін бер жолбарыстың, күллі әлемнің ашу кегі. Орына менің кеудеме кеп,
жау жолына атам сені бомба болды жауыл жүрек деп жанған самолеттен жау колоннасына жай оғындай шаншылдық. Айналаға өлім шашқан ажал дзотына өз денемізді өзіміз қол гранататай лақтырып, дұшпан пулеметін денемізді қанымызбен қақалттық. Жауға жанымызды берсек те арымызды бермедік. Біз жығылып жатып тұрып жаттық, өліп жатып жеңіп жаттық. Халық намысының қорғасынға қоса құйып, құрышпен кіріктірдік те бомбаға қанат, снарядқа заряд еттік. Ел тәуелсіздігін төбемізге ту етіп көтердік. Сөйтіп біз дүниені жайлап келе жатқан темір топанды тоқтаттық. Біз отан жауын осылай жеңдік. Ақын айтқан біздің солшылдарымыз махаббат, қызықтан көрі мұңы мол боп өткен жастық күндеріміз. Жарты сағат бұрын дәл төбеңнің күркірей жауған қалың жаңбырдың бұлты басқа жаққа қарай аунап, оның әр жерінен бой көрсеткен алсына жағайдай қылыш бойы қысқа жарылы іспеттеніп, күннен күнге айдан айға аулақтап, шегініп ұзап барады. Сол жарқылдың ішінде мен де, менің меңтайымда бар деп күбірлеймін мен осылай. Өз өзімнен тебірене, тербеле отырып, ойымды өзіммен қоса тербеп. Біз майданда қандай адал болсақ, махаббатта да сондай пәк болдық. Әр жүректе асыл адамгершілік, айнымас махаббат болуын тіледік. Өйткені өмірден қол ұстасы өтер жан серік, жалғыз жарын шын сүйе білмеген адам жолдасында жақсы көре алмайды. Коллективінде құрметтей білмейді. Жан жарына адал болмаған адам қылған қызмет, істеген іс, атқарған жұмыс, арқалған қоғамдық міндетіне де адал бола алмайды. Себебі саналы өмірдің бар қызығы махаббатқа тіреледі. Сондықтан да махаббатқа соқпай кететін сезім аз. Анаға сүйіспеншілік, жарға құштарлық, отанға перзенттік, туған топыраққа борыштылық сезімдерінің бәрі махаббатқа байланысты. Адам бойындағы ең асыл қасиет, адамгершілік сезімі де махаббатпен сабақтас. Өйткені махаббат, қадірін білмейтін адамда адамгершілік сезімі болмайды, ал адамгершілігі жоқ кісінің жүрегін махаббат мекендемейді. Жоғарыда Тургенев пен Пришвиннің махаббат жайындағы тамаша Қасым Аманжоловтың сөздері келтірілді. Менің оған қосарым, махаббат деген асыл жібекке түйілген отаншылдық, еңбекшілдік, достық, туыстық, бауырмалдық сезімдері әрбір жас жүректің жалынды туы болса екен деп тілеймін. Біз Октябрь революциясынан кейін дүниеге келген жаңа ұрпақ отанға да, махаббатқа да ақ жүрегімізбен адал қызмет еттік. Міне, біз мұны өзіміздің мәңгілік мақтанышымыз деп білеміз. Осы мақтаныштың әкелер жүрегінен балалар жүрегіне көшуін көрсету де бүгінгі күннің тақырыбы. Оны қалай көрсету әрине жазушының міндеті. Иә, ұқтым. Не сұрайын деп отырғаныңызды түсіндім. Мегдайдан басқалар қайда қазір демексіз ғой. Онда айтайын сізге. Университет бітіргеннен кейін ұядан ұшқан балапандай болып, әркім әр жаққа кетті. Біреу қияға қонып, біреу қиырды мекендеп жүріп жатыр қазір. Балапан басқан тауықтың ұясына байқауыста түсіп кеткен үйрек, жұмыртқасынан шыққан сушыл балапандай болып, филфакты бітіре сала мұғалім болмай, журналистиканы айдын көліне тартып мен кеттім. Ол 30-дың біразы ғылыми қызметкер болды. Көпшілігі мұғалім. Қыздар әлде қашан кеуге шыққан. Жігіттер әйел алған. Бір кездегі бүлдіршіндер қыздар, қыршын жігіттер, бүгінде сары қарын әйел сақалды шалға айналды. Алдының балалары институтқа ілініп, баяғы біз басымыздан кешкен жастықтың жәрменкесіне енді олар кірді. Біздің жастықтың жығылған жалауының орнына солар өз туларын көтерді. Солардың ішінен Меңтай екеуміздің мәңгілік адал досымыз Жомартбек Жолдин ғылым докторы атағын алды. Зәйгүл есебін тауып бір бастықтың етегінен ұстаған. Соның беделімен тамыр таныстық деген кәрі кеселдің көмегімен ол да кандидат деген атқа ие болған. Қазір ол бір институтта басын жарып көзін шығарып әдебиеттен сабақ береді. Зәкең бұрынғының бәрін ұмытқан. Әншейінде шекірейіп жүретін әйел кандидат болса, мүлдеке кіріп кетеді емес пе? Ол да солай. Кездесе қалсаң, танығысы келгенін таниды, танығысы келмегенге танауын көтеріп жүре береді. Жеңілтек адамды жағдай өзгертпей қоя ма? Мінекей, өмір дегеніңіз кейде ойсыз, шұқалақ адамды шұпаққа осылай шығарады екен. Ғанипа да кандидат. Майра Абаева Ленин орденімен наградталған. Жақында оған еңбегі сіңген мұғалім атағы берілді. Тұмажанның да қайда екенін білгіңіз келетін болар. Жер үстінде ол да жүр. Бірақ біздің қоғамымызда ондайлардың орны түрме емес пе? Түрмеге түскен. Жинақ кассасына меңгеруші болып тұрғанда
бірнеше облигацияға подлог жасап, мемлекеттің көп ақшасын жегені және өз сөзімен айтқанда басқа да үзіп жұлып жұлмалағаны үшін көп жылға сотталған. Оның екі сөзінің бірі Ошақбаев опық жемейді болушы еді. Жоқ, Ошақбаевтар да омақасады екен. Олардың әділетсіздігінің, арсыздығының, нысапсыздығының зауалы заң екен. Ал енді қалған кім дейсіз ғой? Қос ғашық тана мен заман болар. Ертедегі еш ғашықтың қолы жетпеген мұратқа осы екеу жетті. Екеу қосылып, көп бенеттерді бастарынан кешіріп, сол жақта жүріп, институт бітіріп, 54-ші жылы елге келді. Қазір екеуі де мұғалім. Тана Серкебаева екі рет жоғары советке депутат болып сайланды. Білімбай, Ербол, Мархабат, Меңтай есімді төрт баласы бар. Бір ұл, бір қызына Меңтай екеуміздің атымызды қойып, мен олармен анда-санда кездесіп тұрам. Кездескен сайын алдымен кішкентай қыздарын құшағыма алып, Меңтай менің деп шөпілдете сүйем. Содан соң тана мен заманға қарап, ал осы заманның қозы көрпешімен баянсылуы амансыңдар ма деп құшағымды жаям. Көздері жасаурап, еріндері дірілдеп, ол екеуі қатарласа маған қарай ұмтылады. Асыл жар, адал досқа не жетсін шіркін. 1963-1970 жыл, Алматы.